Шалтан Еркінбай Керімбайұлы. Мен азаматтық позициям ол халыққа қызмет біріншіден. Сол сияқты мен ертең Құдай қаласа осы үміткер болып жатқан себебім де мынау депутаттыққа осы мәселелерді жоғарыға жеткізіп, бұның сұрау керек. Сол мандатқа бардың, сол бағдарламаның жүзеге асуына кішкентай болсын септігін тие ма? Ауруханаларда ем алу үшін аса бір бізге жағдай жасалынып жатқан жоқ. Менің өмірдегі позициям не ме? Миссиям, мен адам болып келдім. Қадыр Мырзалиев айтқандай, адам болып қалу керек. Омар Хайям айтқандай, адам бір құмыра болса, құмыраға су құйсаң су аласың, құм құйсаң құм аласың ғой мысалға. Мен жаным дүниеден өткенше, менің миссиям сол. Мен білген біліктілігімді қоғамға беріп үлгеруім керек. Қазақстанда көтеріліп жатыр ғой. Онымен проблеманың бәрі шешіліп қалған жоқ қой. Burada қоғам ояну керек. Сайлауға барған кезінде сіздер сол мәселені шеше алатын адамға дауыс беріңіздер дегім келеді 19 наурызда. Шынайы жұмыс жасайтын азаматтар керек. Скорый мәселесі облыс орталығына звондайды. Одан мынау жүйе, дұрыс емес. Бұл халықтың айқайын түсіндіру, жеткізу. Анау бас ауырмағанның Құдайменен ісі жоқ дейді ғой. Қоғамда болып жатқан проблеманы өзім сезінгендік